Қазіргі уақытта министрлік ақпараттық есептеу орталығы акционерлік қоғамымен, энергетика министрлігімен және облыстар әкімдіктерімен бірлесіп, агроөнеркәсіптік кешендегі көрсетілген қызметтерді цифрландыру мен автоматтандыру жөніндегі іс-шаралар аясында ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерге жеңілдетілген дизель отынына арналған квотаны Минагро.кз веб-порталы арқылы электрондық түрде бөліп беру және сатып алу схемасын іске асыру жұмысын жүргізуде. Ауыл шаруашылығы жұмыстарын жүргізу үшін бөлінген дизель отыны көлемін қалыптастыру және сату тетігінің ашықтығын қамтамасыз ету веб-портал арқылы қамтамасыз етілетін болады. Ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер үшін дизель отынын бөліп беру жердік қашықтықтың зондаттауын спутникті деректерді тарастаған ауыл шаруашылығы дақылдары егіс алқаптарының шамасына байланысты іске асыратын болады.